Шымкент қаласында ағымдағы жылдың бірінші айының қорытындысы бойынша әлеуметтік экономикалық салада өсім бар. Атап айтқанда, қаңтар айында 70 миллиард теңгенің өнеркәсіп өнімі өндірілген. Ал миллионды шаһарда 3143 шетелдік көлік заңдастырылды. Топтамада толығырақ. Шымкентте өнеркәсіп өнімі өркендеп жатыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 8.2%-ға жоғары. Мегаполисте биыл жаңа 9 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Ол үшін кәсіпкерлер тарапынан 9 миллиард теңге инвестиция салынбақ. Ал ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 6.9%-ға ұлғайып, меже 3.1 миллиард теңгеге жетті. Сонымен қатар жыл басталғалы негізгі капиталға 23.5 миллиард теңге тікелей инвестиция тартылды. Ал миллионды шахардың мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына шетелдік көлік алып келген 7086 азамат заңдастыруға өтініш тастаған. Оның ішінде 3143 мемлекеттік нөмірге қол жеткізді. Тіркелген автокөліктердің 2564-і Ресей Федерациясына тиесілі. Ал қалған 461-і Армения, 61-і Грузия, 1-і Белоруссия, 7-і Біріккен Ұлттар Әмірлігі, 41-і Қырғызстан, 2-і Литва, 5-і Корея, 1-і Ақштан алып келген көліктер. Айта кетейік, 2022 жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін шетелден әкелген автокөліктер ғана заңдастырылады. Ол үшін 2023 жылдың 1-ші шілдесіне дейін алғашқы тіркеуге алым салықтар төлеу керек. Гүлсінат Қалмырзағызы, Ербол Маққашев, жаңалықтар.